Агроөнеркәсіп кешені. Соңғы кездері бұл сала шенеуніктердің талқысына көп салынды. Сала неге дамымай келеді? Министрліктің орынбасары Айдархан Сапаровтың айтуы бойынша елде мемлекеттік қолдау төмен. Графикаға назар аударсақ, біз Белоруссиядағы жалпы ұлттық өнімнің үлесіндегі 8.1% екенін көреміз. Сонымен қатар Ресей Федерациясында 6.3, ал елімізде болса тек қана 5%. Тіпті несиелендіруде пайыздық мөлшерлеме жоғары көрінеді. Мысалы, Ресейде 1-5% аралығында, бізде 6-8%. Бірақ 10 жыл ішінде ауыл шаруашылығына 2 триллион теңге бөлінген. Бұл қаражат тиісті нәтиже берген жоқ деп тағысын айтылып жатыр. Демек, субсидиялау тиімсіз деген сұрақ па? Өкінішке орай, біздің еліміз әлі күнге дейін өзінің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ете алмай отыр. Шетелден қарапайым өнімдерді, пияз, сарымсақ, қырыққабат, картоп сатып алу үшін көп ақша жұмсайды. Тіпті жетекші астық державасы бола отыра, макарон өнімдерін үлкен партияларын сатып алып отырмыз. Ауыл шаруашылығын қаржыландырудың төмендігінен егін өнімділігі де аз. Сарапшылардың бағалауы бойынша басқа дамыған елдермен салыстырғанда Қазақстан жердің 1 гектарына 100 есе аз қаражат бөлінеді екен. Бұдан басқа ауыл шаруашылығы саласындағы барлық техниканың 80% ескі. Эфирге назар аударайық. Сегодня, если мы 3%, 3,5% обновляем техники, этого недостаточно. Бүгін біз 3,5%-ға ғана техниканы жаңартып жатырмыз. Жыл сайын техниканы кем дегенде 10%-ын жаңарту керек. Ол үшін лизинг жақсы жұмыс істеу керек. Және шаруашылық субъектілер үшін қол жетімді болу керек. Жалпы алғанда, бұл салада мәселе көп. Оларды шешу үшін 2021 жылға дейінгі агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың мемлекеттік бағдарламасы әзірленген. Ол қандай нәтиже берді? Осы саладағы мәселелерді талқылау үшін студияға ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығы басқарма төрағасы Төлетай Рахымбеков мырзаны шақырған болатынбыз. Төлетай Сатайұлы, қош келдіңіз студияға. Саламатсыздар. Сіздің биографияңызбен қарап шықтым. Сіз сонау совет үкіметіндегі жалпы аграрлық саясатты көрген болатын, сол жүйеде жұмыс жасадыңыз. Енді бүгінгі күні міне тәуелсіз Қазақстан 30 жыл өтті. Жалпы салыстырма анализ жасайық. Совет үкіметінің кезінде Қазақстанның агроөнеркәсіп кешенінің саясаты қалай болды, бүгін қалай? Енді жалпы Совет үкіметі кезінде әрине ол кезде әкімшілік заманы жаңағындай барлығы толығымен 100% мемлекеттік мүлігі болып есептелетін, мемлекеттік саясат ол кезде басқа болатын, әрине қомақты түрде мемлекеттік көмек болатын, одан кейін мына жалпы Қазақстанның экономикасының құрылымы басқа болатын. Жоспарлы экономика. Иә, жоспарлы экономика ол бір, жалпы өнімнің құрылымы бөлек болатын. Ол кезде мысалы ауыл шаруашылықтың жалпы өнімі экономиканың бізді Қазақстанның 30%-ына дейін жететін. Әрбір үшінші өнім бұл агроөнеркәсіп. Агроөнеркәсіп. Соны енді мысалға келтіріп, біз соған қайтадан жетуіміз керек дейді. Мен бір жағынан ол дұрыс емес деп есептеймін. Жалпы экономистердің пікірі бар. Мысалы, дамыған елдерде, оның ішінде олардың ауыл шаруашылығы да қатты дамыған. Мысалы, Польшаның өзін алайық. Енді қатты бірінші қатарда болмаса да, бір 30 мемлекеттің ішінде басқа мемлекеттерді алсақ та, мысалы, Израильді де алсақ та, сондай көрсеткіш оларда 2-3-4%. Ол жалпы бұл көрсеткішке қатты көңіл бөле беруге болмайды. Енді өгізді жаңағы кен шарлар болатын, совхоз дейтіміз, ұжым шарлар болатын, мысалы колхоздар барлығы жаңағы мемлекеттің көмегімен жұмыс істейтін. Екіншісі бір жағынан жаңағы қазіргі заманға кішкене қазіргі заманның талап ететін, бірақ оны әлі қалыптастырған жоқ біз. Жаңағы кен шарлардың өздері менің сөзім бойынша агрозауыт болатын олардың өздері. Инженерлік қызметі болатын, мысалы ветеринарлық қызметі болатын, жаңағы жоғарғы білімі бар, мысалы қанша мамандар жұмыс істейтін, қанша техника болатын, соған қарамастан аудан, облыс, республика көлемінде осы кеншарлар мен ұжымшарларға қызмет көрсететін тағы да кәсіпорындар болатын. Мысалы сельхозтехника дейтіміз, мысалы сельхоз химия дейміз, сельхоз мелиорация болатын, басқа да осында қызмет көрсетеді. Бүгінгі күні 30 жыл өтті, нарық экономикасына өттік, сол нарық экономиканың принциптерін өттік, бірақ осы қызмет көрсету үлесі осы ауыл шаруашылық саласының жалпы өнімнің ішінде өкінішке орай 0,3% ғана орын алады. Ал дамыған елдердің мысалы тәжірибесіне сүйенсек, біздің Қазақстанда бұл екі саласы бар, мал шаруашылығы мен егіншілік шаруашылығы. Сонымен қоса қызмет көрсету сферасы олда 30-35%-ға дейін орын алу керек.
Жақсы, онда мен артық сұрақ қоймайын. Неге бізде Совет үкіметінің кезінде осы шама көлемді өнім өндірдік, бұл неге аз деген арасында жоспарлы экономика болғаннан кейін, және жеке кәсіпкерліктің болмауда бұл себеп болуы мүмкін. Енді мен мынандай мәселе көшсем, бұл мамандыру немесе специализация. Біз білеміз, әрине бүгінгі күні агроөнеркәсіптегі гранттар бар, бұл Жаңа Зеландия, бұл Уругвай болсын, бұл жаңағы Австралия болсын, әрбір елдің өзінің бір специализациясы болады. Көп жағдайда бұл мал өнімдері, ет. Кейбір мемлекеттер дәнді дақылдарды жеткізеді. Қалған болса, сіздің ойыңызша Қазақстанның специализациясы қалай болуы мүмкін? Бізде, мысалы, енді жеріміз, Құдайға шүкір, ата-бабамызға мында бір алғыс, рахмет, шүкіршілік, осыншама жер алып отырып, дүние жүзінде 9-ші орын, одан кейін, мысалы, табиғи климат жағдайына келетін болсақ, бізде көп нәрсе бар, мысалы. Солтүстік Қазақстан мен оңтүстік Қазақстанды салыстыра алмайсың, Шығыс Қазақстан мен Батыс Қазақстан. Алматының төңірегі тіпті басқаша, мысалы. Сондықтан біздің де специализацияда, мысалы, бір өніммен, екі өніммен ғана шектелмейді. Мысалы, біріншіден, әрине бізде стратегиялық өнім ол дәнді дақылдар, оның ішінде бидай. Бұған да біз рахмет айта кетуіміз керек, ата-бабаларымызға, мысалы, 65 жыл бұрын осы тынды игергеннен кейін осы көрсеткішке жеттік. Екіншіден, мысалы, қазір өз орнын алып келе жатыр, бұл майлы дақылдар. Үшінші, одан кейін, үшінші ол бірінші орын, екінші орын деп айтпаймын, ол әлгі деңгейінде емес, жалпы айта кетейік, бұл мал шаруашылығы. Бұл ата-бабамыздан, көне замандан бергелі жатқан өзіміздің ұлтымыздың дәстүрлі саласы. Оның ішінде, менімше, біріншіден біз қой шаруашылығын қолға алуымыз керек. Демек, біздің мысалы далада өсіп тұрған шөптің сапасы, осы әрине қойға бейімделген мысалы. Мысалы қой шаруашылығы, неге ата-бабамыз мысалы қоймен айналысты, жылқымен айналысты, түйемен айналысты, сиырмен неге көп айналса болған жоқ? Тіпті дәлел ретінде осы фольклорда мысалы ұлтымыздың жаңағы мәтелдеріне басқасына келетін болсақ, жаңағы сиырды көп, аса көп айта қоймайды, қойды айтады, сиырды, жылқыны айтады, түйені айтады. Сондықтан біз осыған көп көңіл бөлуіміз керек. Түйіндесем, бізде нақты Австралияда болсын, Жаңа Зеландия болсын, нақты специализациянан басты ретте қойуға қажет емес, жан жақты барын дамыту керек. Әрине. Енді мен жеке ойым, алдын ала айтып өтейін, соңғы 5 жылдық, 7 жылды жалпы министрдің саясатына қарасам, кей кезде бетбұрыс мал шаруашылығына бұрады. Ол мысалға ет дейді. Бір-екі жыл өтеді, кейін өсімдікке, дәнді дақылдарға өтеді. Оның ішінде өкінішке орай тек қана ірі қара малдың ғана етіне көңіл бөлді. Осы, сіз дұрыс айттыңыз, біз жан жақты тек қана мал демей, тек қана дәнді дақыл демей, бәрін бірдей қолдауымыз қажет. Диверсификация болу. Диверсификация, әр тараптан тұру. Бірақ соңғы 5 жылда министрлік арасында бір мезетте ірі мал шаруашылығына көңіл болды. Кейін өсімдікке, дәнді дақылдарға. Кейін тағы да, мысалы, сүт өнімдеріне. Жалпы енді бизнесқа бұл сигнал ғой. Яғни, міне, алдағы 10 жылда Қазақстан Республикасы осында дәнді дақыл май немесе мал шаруашылығына көңіл бөледі, осыншама қаражат. Бизнеске сигнал, жаңа бизнес жасау үшін кемінде 3-4 жыл кетеді. Ол ақшасын сала бастайды, 1 жыл, 2 жыл ереже өзгереді. Енді міне ірі қара мал емес, дәнді дақылдар көшті. Ана бірақ бизнесін бастап қойды. Дәнді дақыл бастағандар тағы ереже өзгереді. Бұл енді бүгінгі күні байтқанда бизнес түсініспеушілікте болып тұр. Бұл қалай? Менімше, әрине, айналдырып ке бір өнімді таңдап алып, тек қана соған бүкіл қомақты қаржы бөліп, мысалы субсидия басқасын, ол дұрыс емес деп ойлаймын. Біріншіден, бизнес өзі таңдау керек. Бүгінгі күні нарықта не сұраныс бар? Әрине, қазірде, мысалы, көп әңгіме болып атыр, осы субсидияның көлемінде басқасында әртүрлі әңгіме болып атыр. Мысалы, біреулер айтады, облыстық деңгейге беру керек, солар өздері жаңағы мамандандырылған, мысалы, өзінің өнімдері бар, сомен айналсын деп. Меніңше, мемлекет жалпы жағдай жасау керек. Осың күні мен айтып отырым, 16 жылға дейін, мысалы, Қазақстан ауыл шаруашылығында 65 түрлі субсидия болады. Әр бөлік. Одан кейін, мысалы, несиелендіру жүйелерінің өздері 40-тан асатын. Сыбаға дейтін, алтын асық дейтін, құлан дейтін, басқа дейтін, анау дейтін, мұнау дейтін. Тіпті фермерлермен, жаңа товар өндірушілермен сөйлескен кезде олар айтатын, біз шатасуға айналдық дейтін. Әрине. Ірі кәсіпкерлер, мысалы, осы ауыл шаруашылықпен айналысатын, олар тіпті айтатын, арнайы департамент ұстайтымыз дейді, заңгермен, қаржыгерлер. Осы ережелермен үлгер зерттеу үшін. Осы ережелермен анықтап алу үшін.
қашан қандай не қандай құжат қажет етеді. Сондықтан менімше біз 2-3-4 түрлі мысалы субсидияны қалдыруымыз керек, несиелендіру екі ақ жолын қалдыруымыз керек. Айналым ақшамен жаңағы техника жабдықтар сатып алуға көзделген ақша. Жақсы. Ендігіде келесі сұрақ, заңды сұрақ, бұл көмек, мемлекеттік көмек, субсидия, бөлінетқан ақша арасында аз емес. Жалпы ұлттық өнімнің 5% көлемінде осылай тікелей осы ауылшаруашылық кешеніне бөлініп отыр. Енді көпсін көтеріп жатыр парламентте, министрлік көпсін айтылып жатыр. Осы бойынша не айтасыз? Менде тезис келесі. Немесе бұл жерде парасатсыз экономика болды, яғни несие көмек бөлудің. Немесе бүгінгі біздің кәсіпкерлер дайын болмады осындай көмекті игеруге, немесе бір қиындықтар болды ма арасында бюрократияда. Бұл нені білдіреді? Жоқ, оны мен басқа жаңағы әңгімемді жалғастырар едім мысалы алдындағы. Субсидия болған кезде мысалы тағы да товар өндірушінің өздерімен сөйлескен кезде мысалы тікелей сұрақ қоясың, мысалы осы дәнді дақылдармен айналысқанда, осы бір екі айдан кейін қазір мысалы дала көктемге дала жұмысы басталады. Тура осы дәнді дақылдармен мына солтүстік өңірлерде. Соған дайындалып жатқан фермерден келіп сұрасаң, ең бірінші қандай проблемаң бар десең, бірінші проблема қаражат. Қол жетімді несие, арзан несие мысалы. Жақсы, ұзақ мерзімді несие. Ұзақ мерзімді несие. Жақсы, несие болды, қаражат қолыңа түсті. Не алар едің ең бірінші десең, ең бірінші жанар жағармай. Оның өзі амалсыздан ол огородында өспейді, қорасында сақталмайды. Екінші ретте ол тұқымыз дейді. Екінші ретте ғана. Неге екінші ретте? Тіпті болмаған, оған ақша жетпеген кезде былтырғы тұқымды пайдаландым, салам дейді. Ал тыңайтқышты, мысалы пестицидті, басқасын, мысалы ол төртінші, бесінші қатарға қалдырады. Сондықтан ең бір, ал көбісінің проблемасы тіпті жаңағы ақшаның жоқтығы, несиенің жоқтығы. Арзан жаңағы көп мерзімді жаңағы ақшаның. Сондықтан бос бірінші проблемасын шешу үшін біздің субсидия жаңағы несиені арзандату керек. Арзандатқан кезде 2-4% дейін арзандатып фермерге беру керек. Ондай әлемдік практикада бар ма? Әрине. Мысалы тура сол көршілес, мысалы осы бір Евразийска кіретін, мысалы Беларусия, Ресейде 4% дейін мысалы. Бірақ ұмытпайық, Беларусияда көп жағдайда мемлекеттік кәсіпорындар ғой. Оны білем, оны білем. Енді Ресейден біз алыстық, екеуміздің ара қашықтығымыз көп емес қой, мысалы принциптерде, нарықтық экономикада. Тіпті ал егерде дамыған Европа елдеріне келетін болсақ, оларда мысалы 1%-дан да төмен несиенің көлемі. Сондықтан ол бір арзан ақша, екіншіден ол қол жетімді болу керек. Өкінішке орай мысалы 2-3-4% товар өндірушілер ғана жаңағы арзан несиені ала алады. Мысалы біреулер айтады, ол көп жағдайда ірі кәсіпорындар. Оның өзі ірі кәсіпорын. Мысалы екінші деңгейдегі банкілер қазір ауыл шаруашылық аса барғысы жоқ. Біріншіден жаңағы несиенің құны өте үлкен. Енді жаңағы қайталымы өте қауіпті, сондықтан бармайды. Екіншіден аудандарда бұлардың филиалы жоқ. Филиалды көрсек, ол мысалы ол несие беретін филиал емес депті. Ол тек қана айналым ақшамен айналысатын ғана жаңағы орталықтар. Екі. Үшіншіден жаңа кепілдік жоқ ауыл шаруашылық товар өндірушілерде. Ең байлығы үйі. Бір ауылда мысалы 2 миллион теңге тұратын болса ол үйі, бір ауылда 200 мың теңгеден аспайды. Сұраныс жоқ ол үйге. Оны қалай қояды не кепілдікке? Иә, бұл мемлекеттік гарантия бола ма, басқа да қарастырып отыр. Сондықтан 2001 жылы мысалы аграрлық несие корпорациясы құрылған тын үкіметтің қаулысымен, ауыл шаруашылық министрлігінің ұсынысымен. Сол аграрлық несие корпорациясының басты мақсаты жаңағы қосымша несиелендіретін жүйе құру. Несие серіктестерді құра бастады. Осы жұмыс мысалы 2008-2009-ға дейін жап жақсы болды. Бүгінгі күннің өзінде мысалы тура сол несие серіктестік арқылы товар өндірушілер несие алған күннің өзінде қайталымы 98%. Бір банк үйтіп мақтан алмайды. Түсініктім, иә, енді агроөнеркәсіп жалпы қалған экономика түрлерімен салыстырған кезде агроөнеркәсіп және өңдеу өнеркәсібі арасында рентабельді төмен болғандықтан банктер жолағысы келмейді. Сәйкесінше арнайы бұған жаңа қазагро корпорациясы құрылды, енді солардың міндеті деп есептейді. Мен енді келесіде бір болған оқиғаны, болған әңгімені айтып берейін. Бұл әңгіме, аттарын айтпай ақ қояйын, үкімет мүшесінің арасындағы әңгіме. Яғни ресми түрде жиналыс емес, осында в кулуарах дейді осындай кезде әңгіме. Сол кезде бір үкімет мүшесі келесілерін айтады екен. Сіздер білесіз ме, Қазақстанда көршілес мемлекеттердің Қазақстанға деген агроөнеркәсіп стереотипі бар дейді. Ол қандай десе, Қазақстанда тек қана ГМО-сы жоқ, таза өнімдер шығады.
олардың мамандығы солай. Солай олар әлемдік нені агроуникасын нарығында өзін орын алмақшы дейтін сонда стереотиппен біздің өнімдерді алады екен. Сол Ресейде болсын, сол Беларусь, сол Қытайда. Яғни қазақстандық шоколад, он алады. Қазақстандық бидай, он толығымен алады. Олар ойлайды, Қазақстан әдейі осында агро таза өнеркәсіп шығарып отыр. Ал енді сұрайды, қалай деп, жауабы не деп ойласа, бұл келесі айтады екен, жауабы бұлай екен. Біздің отандық агроөнеркәсіптің бизнесіне соншалықты кедей, жаңа тыңайтқыштарға ақшасы жоқ дейді. Бұл факт па? Әрине. Бұл менің жаңағы органикалық өнім, жаңа экологиялық таза өнім, жаңа ГМО жоқ деп өзіңіз айтып отырсыз ғой, сонда ондай пікір бар. Мен оны да жаңағындай осындай кішкене күліп айтатын, оның барлығы жаңағы кедейшіліктің арқасы. Кезінде жаңағы химиямен біз көп пайдаланған жоқпыз. Одан кейін мысалы осыдан білесіз, бір 10-15 жыл бұрын Европада бүкіл ірі қарамал қырылық болды, аурудан энцефалит болып. Оның барлығы жаңа сүйектен жасалған ұн тақты бергеннің арқасында. Біз ондайға жеткен жоқпыз. Мен 88-89 жылдар байқап қалдым, кейбір қалаларда бізді сондайды шығаратын зауыттар сала бастаған. Бірақ 91-ден аспай советімен ол тарқап кетті. Мүмкін ол да рахмет деп айтуымыз керек оған. Осының арқасында біздің малымыз аман қалды. Бірақ біз оны жаңа кедейшіліктің арқасы деп есептемей, біз соның потенциалын толығымен пайдалануымыз керек. Нидерланды мемлекеті осы инновацияны, осы жоғары деңгейлі тыңайтқыштарды пайдаланып, бүгінгі елінің осы агроөнеркәсіптегі экспортын 50-60 миллиардқа жеткізіп отыр. Яғни бұл сіздің ойыңызша, дәл осы стереотипті біз әрі қарай жалғастырамыз ба? Әрине, жоқ, мәселе стереотипте емес. Біз соны пайдалануымыз керек. Осындай біздің жаңағы осы маркетинг ақпараты. Конкурентті преимущество. Национальный конкурентный преимущество, ұлттық конкуренттік жаңағы біздің пайдамыз дейді. Онымыз бар. Мысалы, бұл табысты да көбейтті тауар өндірушілерге. Мысалы, жалпы орта есеппен соңғы бір 20 жылдың ішінде осы бидайдың бағасы халықаралық нарықта аса көп өзгере қойған жоқ. 260 пен 290 доллардың арасында тоннаны. Ал Қазақстан шекарасында, мысалы, Табол станциясында Қостанай облысында 150 доллардан аспай, демек әр жағындағы ақша ол жол ақшасы. Новороссийске дейін бару керек, одан кейін мысалы кемемен әрі қарай жету керек, соның барлығы біздікі 150 әр жағында жарты ақшасын мысалы жол жоқ қой. Ал егерде біз жаңағы органикалық, табиғи деп дәлелдесек оны дәл сол бидайды, сол бидайдың бағасы Европада 400 доллар болады. Тура сонда 130 доллар жолға шығын кететін болса, біздің тауар өндірушілер онда тоннасына 150 емес 270 доллар пайда көреді. Бір проблема сертификация. Біз соны әлі жасай алмай отырмыз. Санаулы, бір қолдың саусағымен ғана санауға болады, біздің тауар өндірушілерді осындай өнімді шетелге шығарып жүр. Мысалы, кейбірлері бидайын мысалы Италияға шығарады, жаңа макарон шығару үшін, біреулер мысалы күрішті шығарады сондаймен. Ол бір санаулы ғана. Ұмытпасам, жылына біз 10 миллион долларға дейін ғана шығарамыз осындай өнімді. Төретай Мырза, уақытымыз аз қалды. Жалпы агроөнеркәсіпте сөйлесетін әңгіме өте көп. Қарапайым біздегі ауыл шаруашылық машина жасау өнімі бүгінгі деңгейі өте төмен. Сонымен қатар утилизбор дейді, тағы басқасы неғып жатыр. Бұның бәрінің жалпы саясат келешек қандай дейді. Мен үміттемін келесі тақырыпта әлі де осыны тақырып талқылаймыз дегенге. Енді ауыл шаруашылық жаңа машина құрастыру мәселесіне тікелей қарастыруға болады. Онда да жатқан көптеген проблема бар, оны қолдаймын. Жақсы. Құрметті көрермендер, расында біздің мүмкіншілік толығымен пайдалану керек. Жанымызда 1,5 миллиардта Қытай, одан қалды Ресей мемлекетінде 140 халық бар. Оның барлығына азық түлік қажет. Осы кезде біз нақты жалпы мемлекеттік дұрыс саясат жасамасақ, бұл мүмкіндікті біз келешекте жіберіп қоюымыз мүмкін. Сіздермен болған Тұрар Жолмағанбетов, сау болыңыздар.